Кабанидегі басымдық күрт жасақтары жағына өтті. Әскерилер шахар орталығын ислам мемлекет ұйымының ланкестерінен тазартып бақылауға алған. Соңы бір күнде күрттер 30 шақты содырдың көзін жойды. Жергілікті билік өкілдердің мәлімдеуінше қазір ланкестердің билігінде өңірдің 20% ғана қалған. Қарулы жасақ радикалдардан қалған қару жарақты өздеріне алған. Айта кетейік, Сирия мен Түркия шекарасы маңындағы Кабаниде ұрыс қимылдары 3 ай бойы жалғасып жатыр. Осы уақыт ішінде 1000-нан астам адам қаза тапты.